Табиғи апаттан соң Құлсар қаласынан Маңғыстау өңіріне 20 мыңға жуық адам эвакуацияланған. Жиған тергенімен баспанасын амалсыздан тастап көшуге мәжбүр болған халықты маңғыстаулық такси жүргізушілері тегін тасымалдапты. Бұл күндері әр адамды 8 мың теңгеге келетін жүргізушілер қиын кезде ақы алудан бас тартып, зардап шеккендердің жандарына жұбаныш болған. Такси жүргізушілері Құлсардан Ақтауға дейін 9 шақырымды артқа тастап жетті. Әр автокөлікке 7 адамнан сыйды. Көбіне сырқат жандарды, балалар мен әйелдерді тасуда. Қайрат Дүсенов: халықтың жан айқайын естігенде шыдап отыра алмадық дейді. Қиын қыстау кезде көмек беру азаматтық борышымыз деп санайды. Жігіттер айтып, жиналайық, барайық, көмек берейік халыққа. Сол үшін шығып 7-8 машина болып бардық. Продуктымыз бар. Түгел машина 8 машинаға адамдар толық алып келдік. Шетте ауылдық жеріне 2 машина түсті, қалғандар қалаға түсті. Бала шаға үлкен адамдарды алып келдік. Кілен әйел адам, ауыратын адамдарды алып келдік, ер адамдарды да. Көлікке құятын газ, жанар жағармайды арнайы бекеттер тегін құйып беріп, қолдап отырған. Жол бойы Шетпе, Жармыш, Бенеу, Құлсары асханаларды тегін ас сумен қамтып, жолға салып жіберген. Осылайша бірлігі ажырамаған көпшілік көмекті көл қылды. Мен енді жолға қалай ақша табамыз деп ойладық. Сосын жаңа кедрамды біздер әншейін апарамыз деп барған жерлеріміз сүйді. Сосын қуарып кеттік, солымен келдік. Машина тауып көріп, солай әншейін апарып ұстай біз жүріміз деп шығарып салды. Аполлидадан жаңа машина тауып көріп, Бенеуден де такси тауып көріп, жақсы қарсы алды. Табақтары жақсы, бәрі жақсы. Қазір Маңғыстаудан жиналып жатқан гуманитарлық көмек толастаған жоқ. Әлі де заттай және қаржылай жинап жатқандар да бар. Еріктілер тобы Құлсарыны көзбен көріп, керек жарақтың тізімін жасақтап келген. Құлсарыда енді шама келгенше дәрі-дәрмек, тамақ, киім, күрек, құм заттарға, мешок, сондай заттар керек деп жатыр. Оның алдында Ақтөбеге 15 машин кетті. Осы кеше Ақтаудан бір 8 машин, 8 газельдей кетті. Кешке дейін бұйырса, қазір бір газель келеді, бұның ішіндегі заттар шығарып, сол газельге тиеп жүреміз. Бұл Құлсарыға тіке Құлсарыға баратын фура қазір. Жылой ауданының халқы таксиден бөлек пойызбен, автобустармен де тасымалдануда. Олар Бенеу, Мұнайлы ауданы, Ақтау, Жаңаөзен, Шетпе, Құрық ауылдарының жатақханалары мен мектептің спорт залдарына орналасуда. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.